Мемлекет басшысының жарлығымен Асайын Байханов облыс әкімі лауазымына тағайындалды. Асайын Қуандықұлы Павлодар облысы Баянауыл ауданында дүниеге келген. 2020 жылғы наурыздан бастап облыс әкімінің орынбасары болып еңбек етті. 2021 жылы қала әкімі болды. Енді Павлодар облысы басшылығына тағайындалды. Тағайындау барысында үкімет басшысы Әлихан Смайылов жаңа әкімге жаңа міндет жүктелгенін айтты. Түне күні Павлодар өңіріндегі жылу желілерінде апат болып тұрғындар жылусыз қалған еді. Президент облыс әкімі Әбілқайыр Ысқақовты қызметінен де босатқан. Екібастұз қаласында орын алған апаттың жай жапсарын анықтап, жылу құбырларының бір қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз ету әкімдіктің тікелей міндеті. Сейчас проводится расследование причин. Қазіргі кезде апаттың себептері анықталып жатыр. Нәтижесі шыққан соң кінәлілер жауапқа тартылатын болады. Әкімдік бұл мәселені ерекше назарға алып, жылыту маусымының қалыпты жағдайда өтуін қамтамасыз етуі керек.